Кабинет ашылған сәттен ақ оқырмандары қызығушылықпен кітаптармен танысып әлек. Солардың бірі Гүлназ Тұрдыбаева, экономика ғылымдарының докторы бола тұра, Конфуций сынды кітаптарды қазақ тіліне аударған азаматтың кабинеті ашылғанына қуанышты екенін жеткізді. Мырза келді кемел негізі экономика ғылымдарының докторы, әйтеде ол руханиятқа өте бай кісі, ол өзі жазған адамгершілікке, имандылыққа, ізгілікке үйрететін жазбалармен қоса Қытайдың бірнеше Конфуций сынды білікті ғылымдарын аударған. Және осындай ұлы кісінің, ұлы азаматтың қазіргі таңдағы біздің мақтанышымыз үшін отырар кітапханасында бір кабинет ашылып жатқанына мен өте қуаныштымын. Ол деген бізге үлкен мақтаныш. Жазушы руханият саласында 10 кітап шығарған, олардың ішінде өзі жазған ізгілікке, имандылыққа, ақыл-парасатқа үндейтін еңбектерге қоса Қытай ақылмандары мен бүгінгі күннің ең үздік жазушыларының еңбектерін қазақ тіліне тәржімалаған. Қаламгерді оңтүстік өлкесінің айдынына теңеген драматург Сая Қасымбек жазушының ең қиын жолмен жүргенін тілге тиек етті. Мынау ең ауыр публицистиканы қазақтың қазаққа бір әдемі етене жанрға айналдыруға еңбек сіңіріп жатқан. Мысалы, көпсі қашады бұндай аудармашылықтан, публицистика жанрын көпсі қашады. Негізінен бізде мынау тілшілердің қолданысы ретіндеге қараймыз ғой. Ал бұл кісі осыны әдеби көркемдік формаға айналдырды. Қаламгердің артында қашанда іздеуші халық тұрады. Сол себепті әр жазушының музей кабинеттері болғаны жөн ақ. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ақын жазушылармен кездесу оқырманның бойына рухани азық беріп, күш-жігер сыйлайды. Гүлжамал Рүстемқызы, Нұркен Жалбиев, Нарниус.